Так, құрметті сессияға қатысушылар, құрметті әріптестер, сессияның жұмысын бастамас бұрын алдымызда керемет бір жақсы қуанышты жағдайлар бар. Солармен таныстырып алдыменен соларды атап өтсек, содан кейін барып сессиямызды бастасақ деген ойдамыз. Құрметті депутаттар, құрметті сессияға қатысушылар, өздеріңіз білесіздер. Ең алдымен біздің Айменов Темірхан Талқалы әріптесіміз зейнеткерлік демалысқа шығып, сол Темірхан Талқалыны үлкен құрметпен шығарып салсақ па деген ойдамыз. Енді өздеріңіз білесіздер, Темірхан Талқалы саналы барлық 40 жылдық ғұмырын осы мемлекеттік қызметте. Өзі бар ма тәкең өзі? Үшірді? Иә. 40 жылға жуық ғұмырын осы мемлекеттік қызметке арнаған көне шаһарымыздың, таразымыздың әлеуметтік экономикалық дамуына өзінің үлкен үлесін қосты. Енді біз тәкең екеуміз почти қатар келдік. Екеуміздің арамыз 1-2 жыл, 40 жылдан асып бара жатыр екен. Мінекей осы уақытта мінекей Талаздың, әсіресе қаламыздың экономикалық дамуының, оның ішінде мынау өздеріңіз білесіздер, бүгін тарихи күндегі мынау бас жоспардың бекітілуіне, бос жатқан жерлерді мемлекеттік меншігіне қайтару, есепке алу жұмыстары, сондай үлкен аумақты жұмыстардың барын қолға алып, осы қаламызға үлкен еңбегін тигізді. Енді бүгін зейнеттің бейнетін көру дейді, жаңа қызығын көріп, елге бергеннен берер көп еді, тәкеңнің әлде болса береді деген үлкен ойдамыз Бақытжан Әмірбекұлы. Сондықтан да мынау әріптестердің атынан, депутаттардың атынан Темірхан Талқалы өзіңізге сәттілік тілеп, мынау зейнеттің де біраз қызығын көріп, бірақ ойлаймыз, сіз әлде болса біздің ортамызда боласыз. Қаламыздың дамуына, еліміздің дамуына әлде өзіңіздің беретініңіз бар, үлесіңізді қосасыз деген ойдамыз. Сондықтан да сізді әріптестердің атынан марапаттауға, осы сіздің иығыңызға үлкен ағалық шапан жабып шығарып салуға рұқсат етіңіз. Шынында үлкен еңбектің адамы, бұндай азаматтарды марапаттамасқа, бұндай азаматтармен осындай ықылас, ілтипат, рахмет айтпасқа мүмкін емес деп ойлаймын. Так, енді кезекте әріптестер, өздеріңіз білесіздер, біз өткенде келісіп алғанбыз, қалалық әкімдіктің құрамында қандай да бір кадрлық өзгерістер болса, біз сессия отырысында таныстырамыз деп, сондықтан да қала әкімдігінің жаңа бөлім басшыларын таныстыру үшін қала әкім аппаратының персоналды басқару қызметінің басшысы Нұрбеков Дидар Ғалымжанұлына беріледі. Құрметті Кенжебек Мамашбайұлы, құрметті депутаттар, кадрлық өзгерістер туралы баяндап өтуге рұқсат етіңіздер. Қала әкімінің 2024 жылғы 18 желтоқсандағы өкіміне сәйкес Нұралиев Нұржан Тоқбергенұлы қала әкімдігінің тұрғын үй қатынастары бөлім басшысы лауазымына тағайындалды. Құттықтап қоямын, Нұреке. Нұржан Тоқбергенұлы әр жылдары Жамбыл облысы Байзақ ауданы әкімдігінің бөлім басшысы, Сарысу ауданы әкімінің орынбасары, Тараз қаласы әкімінің кеңесшісі қызметтерін абыроймен атқарған. Сондай-ақ қала әкімінің 2024 жылғы 18 желтоқсандағы қала әкімінің өкімімен меритократия қағидатына сәйкес Бекежанов Нұржан Балтабайұлы Тараз қаласы әкімдігінің жер қатынастар бөлімінің басшысы лауазымына тағайындалды. Нұржан Балтабайұлы еңбек жолын
Жамбыл ауданы әкімдігінің жер қатынастары бөлімінің бас маманы болып бастаған. Әр жылдары Тараз қаласы әкімінің бас инспекторы, Тараз қаласы әкімдігінің жер қатынастары бөлімінде сектор меңгерушісі, бөлім басшысының орынбасары қызметтерін абыроймен атқарған. Баяндамам аяқталды. Рахмет. Енді жаңадан тағайындалған әріптестерге жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Бақытжан Әмірбекұлы, меритократия қағидаты бойынша мінекей мынау жас жігіттер мінекей осындай бүгін жаңа қызметтерге тағайындалып отыр. Енді болашақта бірлесіп жұмыс атқаратын боламыз. Жұмыстарыңызға тағы да сәттілік. Келесі бір жақсы жаңалық, енді кеше ғана өткен аптада осы өздеріңіз білесіздер, Қазақстан мәслихаттарының 30 жылдығын Тараз қаласында мерейтойымызды тойлап өттік, шарамызды жоғары деңгейде өткіздік деп ойлаймын. Бәріңіз түгелдей атсалыстыңыздар, үлкен рахмет. Енді барлық әріптестердің барлық айту әрқайсыңызға бұйырған марапаттарыңызды алдыңыздар, бірақ дегенмен де әлі жыл соңына дейін жалғасын тауып жатыр. Соның бір үлкені біздің әріптесіміз Ақ Жол партиясы Жамбыл облыстық филиалы кеңесінің мүшесі Мырқалов Нұрсұлан Мырсапарұлы Ақ Жол демократиялық партиясы ұлттық кеңесінің пленумында үздік депутат марапатымен марапатталды. Руслан, құттықтаймыз. Енді еңбегің бар, үздік депутат атануға лайықтысың деп ойлаймыз. Ona халықтың үлкен еңбегін арқалап жүрген азаматсың. Ары қарай еңбегің жана берсін, осы халқыңмен бірге елдің көтерілуіне тағы да еңбек етеді деген үлкен ойдамын. Енді осы аяда кеше ғана осы Жамбыл облысының біздің облыстық депутаттардың ұйымдастыруымен Қордай аудандық депутаттардың ұйымдастыруымен Қордай ауданында 12 мен 14-нің аралығында үлкен спорттық депутаттардың арасында жарыс өтті. Сол жарыста біздің депутаттардың командасы барып қатысып қайтты. Сондықтан да солардың аттарынан мынау сол жердегі диплом волейбол командасы, біздің Тараз командасының үздік ойыншысы атанған Найзақұлов Бауыржанға беріледі, марапатталады. Жоғары орын алдық деп есептейміз. Енді құрметті әріптестер, бүгінгі енді күн жиналып отқан күн ерекше бір тарихи күн болып отыр. Өздеріңіз біліп отырсыздар. Өйткені біздің де осы жерге келіп көне шаһарым үшін тарихи күн болатыны, осы халықтың ортасына сайланып келгенімізге міне 1 жыл 8 айдың көлемі өтті. Осы уақыт аралықта қалалық әкімдікпен, аппаратпен бірлесе отырып, біраз жан-жақты жұмыстарды бірлесе отырып атқардық. Енді өздеріңіз білесіздер, қазіргі жағдайда мына Тараз қаламыз көркейіп, өсіп, өркендеп келе жатыр. Қатарымыз көбейіп келе жатыр. Қала тұрғындарының саны артып, мына өздеріңіз естіп жатқан екі қатар жатқан Жамбыл Байзақ ауданынан 14 елді мекеннің қосылуын қарастырып, бүгін екі ауданның құруына байланысты ауданды бөлу, қаланы екіге бөлу мәселесі, осы екі ауданға жаңа атау беру мәселесі бүгін сондай тарихи сәттегі сессияға жиналып отырмыз. Енді әлеуметтік желіде, барлық жерде де осыған байланысты көптеген жақсы тілектер, қолдаулар болып жатыр. Бұл енді біздің қаламыздың болашағы үшін, жарқын болашағы үшін, қаламыздың өсіп өркендеуі үшін үлкен тарихи сәт деп мен есептеймін. Сондықтан да құрметті депутаттар, сессия жұмысын бастауға рұқсат етіңіздер. Тараз қалалық мәслихатының кезектен тыс 24-ші сессиясына 27 депутаттан 19 депутат қатысуда. Қатысып отырған депутаттар саны сессияны ашуға мүмкіндік береді. Кезектен тыс 24-ші сессияның жұмысын ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Сессия жұмысына Тараз қаласының әкімі Орынбеков Бақытжан Әмірбекұлы, Тараз қаласының прокуратурасы, қалалық ішкі істер басқармасының басшысы, Тараз қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының қоғамдық кеңесінің төрағасы, ардагерлер кеңесінің төрайымы, қала әкімінің орынбасарлары, бөлім және мекеме басшылары, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысып отыр. Сессияның күн тәртібі мен жұмыс регламенті қолдарыңызда бар. Өзгертулер мен толықтырулар бар ма, депутаттар?
Жоқ, ондай болса сессияның күн тәртібі мен регламенті бекітілсін деген ұсыныс бар. Дауысқа қоям, кім қолдайды? Түсірейік. Қарсы жоқ, қалыс жоқ, бекітілді. Құрметті депутаттар, күн тәртібіндегі бірінші мәселені қарауға көшеміз. Тараз қаласында 2 ауданды құру және аудандардың шекараларын белгілеу туралы баяндама жасау үшін сөз қала әкімдігінің жер қатынастар бөлімінің басшысы Бекежанов Нұржан Балтабайұлына беріледі. Құрметті Бақытжан Әмірбекұлы, Кенжебек Мамашбайұлы, құрметті депутаттар. Тараз қаласы облыстық маңызы бар ірі қала. Тараз Жамбыл облысының әкімшілік, шаруашылық, экономикалық, мәдени орталығы. Қазақстан Республикасының ірі өнеркәсіп орталығының және көлік тораптарының бірі. Демографиялық үдерістердің динамикасының нақты көрсеткіштерін ретроспективалық талдау, халықтың табиғи және механикалық қозғалысының болжау негізінде, сондай-ақ Тараз қаласының әкімшілік шекараларының аумақтық өзгерістеріне байланысты жобалау кезеңдері бойынша қала халқының перспективалық санын есептеу жүргізілді. 2022 жылы экономикалық белсенді халық саны 197 мың адамды құрады. Экономикалық белсенді азаматтар санының жұмыспен қамтылған халық 94,4% құрайды. Жалпы жобалық кезеңде халықтың экономикалық қызметпен қамтылуы 1,48 есеге өседі және есептік мерзімге 277 мың адамды құрайды. Жаңа тұрғын үй құрылысы қаланың солтүстік бөлігінде шоғырланатын болады және әр жоспарлау ауданында қалыптасатын халыққа қызмет көрсету орталықтар бар. Орта қабатты құрылыспен қалқымалы көп қабатты тұрғын үй кешендерімен ұсынылатын болады. Сондай-ақ қала келбетінің түпнұсқалығын сақтаумен және қайта қалпына келтірілген жерлерде шағын және орта қабатты құрылысты салумен тарихи орталыққа жаңғырту жүргізіледі. Қаланың оңтүстік бөлігі инженерлік инфрақұрылымы мен әлеуметтік қызметтері жақсартылған басым шағын және орта қабатты құрылыстардан тұрады. Жалпы алғанда құрылыстың жалпы көркі климаттық орографиялық ерекшеліктерін, жергілікті өмір салты мен туристік тартымдылығын, сондай-ақ азаматтардың жайлы қоныстану ортасын ескере отырып, елдің оңтүстік қалаларының сәулеттік даму тұжырымдамасымен ұштастыратын болады. Қала әлеуметтік мәдени қызмет көрсетудің облыстық деңгейіндегі орталығы болып табылады. Мұнда қала және облыс тұрғындарына қызмет көрсететін әкімшілік, ғылыми, оқу, медициналық, ойын-сауық, спорттық және басқа да мезгілдік пайдалану объектілері орналасқан. Қазіргі таңда қаланың көп салалы экономикасын базалық салалар ұсынады. Өнеркәсіп, көлік және байланыс, құрылыс, қаржы, несие мекемелері, коммуналдық пайдалану қызметтері, денсаулық сақтау, білім беру және мәдениет мекемелері, сауда және қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындары. Қаланың экономикалық дамуына басты мақсаты халықты жұмыспен қамту мен әл-ауқат деңгейінің көтерілуімен және халықтың өмір сүру жағдайларын жақсартумен белгіленетін адами әлеуметті арттыру. Тараз қаласының экономикасының перспективтік дамыту, индустриялық дамудың перспективалық бағыттарында ғылыми, техникалық, инновациялық және өндірістік әлеуметті арттыруға бағытталады. Бұл болашақта қағидатты бәсекелестік артықшылықтарға ие болуға ықпал етуі тиіс және келешекте қала экономикасының сервистік технологиялық бағытын қалыптастыруға мүмкіндік береді. Өңдеу өнеркәсібі мен қызмет көрсету саласында бәсекеге қабілетті және экспортқа бағдарланған тауарлар, жұмыстар мен қызметтер өндірісін жолға қою, жеке секторды ынталандыратын кәсіпкерлік ахуалды, қоғамдық институттардың құрылымдары мен мазмұнын құру және бәсекелестік артықшылықты жетілдіру, барынша қосылған құнға қол жеткізу. Қала шегін реттеу барлық бағыттар бойынша көзделеді. Солтүстік шығыс, солтүстік, оңтүстік шығыс және оңтүстік қала маңындағы кенттерді, Байзақ және Жамбыл аудандарының 14 елді мекенін өзіне қоса отырып, қала шегін реттеу мейлінше кері әсерсіз өтеді. Қаланың шығыс жарынан қала шекарасын Ақбұлым 4022 адам, Талас 4879 адам, Қызыл Жұлдыз 6342 адам,
солтүстіктен Қоңыртөбе 484 адам, Шайқорық 4282 адам және Танты 214 адам. Елді мекендердің кіреді. Батыс жағынан қала шекарасына Бектөбе 3292 адам және Қызыл Шарық 1315 адам ауылдары кіреді. Екі ауылда әуежайдың ұшу жолағына түседі. Оңтүстіктің шекаралас ауылдардың қосылу конфигурациясы өте күрделі, қала шегін теңестіруге деген ұмтылыспен анықталады. Оған Кемел 276 адам, Түркісіп 2974 адам, Сұлутөр 6293 адам, Жалпақтөбе 9836 адам ауылдар кіреді. Шекараның кеңеюі көбінесе солтүстік және оңтүстік бөліктерде осы бағыттағы тұрғын аудандарда айналып өтетін айналма жолмен түйіседі және агропарк белдеуі жүйесін қамтиды. Селитептік аумақтардың басын дамыту Сарыкемер және Алматы бағыттарындағы қалыптасқан қоныстану осьтері бойымен солтүстік шығыс бағытта көзделеді. Қазақстан Республикасы үкіметінің 2024 жылғы 29 қарашадағы номер 1014 қаулысымен Жамбыл облысы Тараз қаласының шекарасы өзгертілді. Қазақстан Республикасының әкімшілік аумақтық құрылысы туралы Қазақстан Республикасы заңының 2 бабының 5 тармағына сәйкес республикалық облысты маңызы бар қалада және астанада халық саны 400 мыңнан асқан жағдайда 2 аудан құрылады. Бұл ретте қаладағы аудан халқының саны кемінде 200 мың адамды құрауы тиіс. Қазақстан Республикасының стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігі Қазақстан статистика бюросының деректеріне сәйкес ағымдағы жылдың 1 ақпанындағы жағдай бойынша Тараз қаласында 431 мыңға адам тұрады. Сонымен қатар жалпы ауданы 11755 га 46.005 мың адам тұратын Жамбыл және Байзақ аудандарының 14 елді мекені қосылды. Оның қорытындысы бойынша қала халқы 470 мыңға жуық адамды құрайтын болады. Осы жоғарыда айтылғандарды негізінде қаланың басқаруды жетілдіру мақсатында аталған бірлескен шешім жобасына Қазақстан Республикасы заңының 16 бабының талаптарына сай Тараз қаласының 2 ауданға бөлуге келісім берулеріңізді сұраймыз. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Так, Нұржан Балтабайұлына сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ па? Бар. Депутат Әсел Әбілханқызы, осы қазір Тараз қаласының құрамына кіріп жатқан елді мекендердегі тұрғындар жердің кезегінде тұр. Бұлардың сұрақ қалай шешіледі? Рахмет. Негізгі қазіргі заңға сәйкес қалаға қосылған кезде қазір бізде бумажный емес, электронный ЭГК базасына кіргізу биыл 2024 аяғында кірді ме, содан бастап тіркелу керек. Біз енді Бақытжан Әмірбекұлының тапсырмасына сәйкес халықтың наразылығын тудырмау үшін земельный комитетке хат жаздық. 2009-да тұрған азаматтар болса 2009-ның ішіне кіргізуге. Қазір ұсыныстарды қарастырып жатыр. Жауабын толық берген жоқ. Олар ауданның кезегінен сонда алынып қалаға қойыла ма? Аудан кезегі деген жоқ, әр елді мекеннің өз кезегі бар. Өз кезегі бар. Аха. Біз 2 ауданға да хат жаздық, Байзақ Жамбыл ауданына. Мен қосылып отқан құрметті депутаттар, көтеріліп отқан мәселе өте күрделі мәселе. Қазір мынау жаңа айтылған 14 елді мекенмен 2 саяжайдың тұрғындармен кездесу ұйымдастырып, сол тұрғындармен кездесуде көп көтерілетін мәселенің бірі. Заңға сәйкес, қалаға қосылатын жаңа аумақтың тұрғындары қала аумағына тіркелуге тиіс жер кезегіне. Енді біз осы мәселе бойынша комитетке арнайы хат жолдадық. Қаланың аумағының кеңеюіне байланысты, ол тұрғындардың қала аумағына қосылуына байланысты олардың кезегін сақтап қалу бойынша ұсынысымызды бердік. Қай жыл кезекке тұрдыңыз, сол кезекпен қалаға өту туралы ұсынысымызды беріп отырмыз. Қазір комитетпен бұл бағытта жұмыс жасап отырмыз. Тағы сұрақтар бар ма? Менде сұрақ бар. Депутат Жұманқұлов, бұл жерде енді 14 елді мекен қосылып отыр. Енді бұл біздің қаламыздың дамуы, өсуін көрсетеді, қажеттілігін көрсетеді. Бұл жерде бір мәселе туындайды енді. Қазірден бастап мысалы Ақбұлымның тұрғындары келді өткенде маған. Бізге жол салып беріңіздер деп, қазірден бастап әңгіме жүріп отыр. Бізге жарық өткізіп беріңіздер, біз қалаға көштік. Енді қаладағы бар мәселе бізде де шешілу керек деп. Бұл жерде енді аудандармен жұмыс жасалды ма? Бұларда енді олардың өздерінің депутаттары бар. Мүмкін жоспар
жоспарлары бар шығар развитие. Егер де олардың жобалары бар болса, ол жобаларды біз басшылыққа алып, ары қарай не қыла аламыз ба оны? Игере аламыз ба? Мен жауап берейін. Қайтадан ПСД-сін жасап Жоқ, қайтадан ондай нәрсені ешкім. ондай сұрақ қойып жатыр, соны Иә. дұрыс болар. 14 елді мекендердің тұрғындармен кездесу ұйымдастырылды. Ол аумақтардағы барлық мәселелердің бәрі зерделенді. Әр елді мекен бойынша қандай мәселелер бар, ол жаңа сіз айтқан жол бар, свет мәселесі бар, ауыз су мәселесі бар, көше жарығы, жол жөндеу жұмыстары, қоғамдық көлік мәселелері. Бұл мәселелердің бәрі талқыланып, біз осында осы бір жыл көлемінде, бұл жұмыс бір күндік жұмыс емес, бір жыл көлемінде екі ауданның аудандағы әріптестерімізбен тығыз байланысты жұмыс жасадық. Сондықтан осы қала аумағына қосылатын 14 елді мекен бойынша арнайы жол картасы дайындалды. Ол жердегі мәселелер әрине бір күнде шешіледі деп ешкім айтпайды, бірақ кезең-кезегімен ол мәселені шешу бойынша жол картасы дайындалып, пысықталды. Жобаларға келетін болсақ, екі елді мекенде қазір ауыз су бойынша құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Ол объектілерді бізге қазір жаңа жылдан бізге береді. Құрылысын біз аяқтаймыз. Жаңа объектілер бойынша жобалық сметалық құжаттамалар, дайын объектілердің құжаттарды бізге актімен бізге береді. Ал құрылыс жұмыс жүріп жатқан жобалық сметалық құжаттар бойынша қай деңгейде тоқтады, сол деңгейден бастап ары қарай жұмысты біз жүргіземіз. Бұл жерде мемлекеттің қаржысын тиімді пайдалану деген мәселе қарастырылған, себебі аудан тарапынан ол жерде біраз жұмыс жасалған. Сондықтан ол жұмыстарды біз қайтадан ары қарай жалғастыру бойынша қажетті шаралар жоспарын дайындап қабылдап отырмыз. Рахмет. Екінші мәселе, енді біз медицина саласына болғаннан кейін мына кісілердің медициналық қызметке қол жемтірлік мәселесі бұл жерде туындайды. Себебі бұл кісілердің барлығы қазір ауданға тіркелген, ауданның емдеу мекемелері тіркелген. Мына егерде қазір шешім қабылдайтын болсақ, бұл міндетті түрде денсаулық сақтау басқармасына жеткізу керек, тиісті органдар. Жаңағы сақтандыру қоры бар, біздің өзіміз электронный центр здравоохранения бар. Өйткені мына адамдардың барлығы ертеңгі күні тіркелмей, екі ортада көмегін алмай қалмасын. Сондай бір өтініш болды. Бұл мәселелердің бәрі пысықталған. Барлық басқалармен пысықталған, өзінің өтпелі кезеңі бекітілген. Сондықтан бұл мәселелердің бәрі алдын ала пысықталып, жоспарлы түрде жұмыс жүргізіледі бұл мәселе бойынша. Бар ма тағы сұрақтар? Жоқ, рахмет. Әріптестер, жалпы бұл бүгінгі енді ғана басталып жатқан мәселеміз. Бақытжан Әмірбек дұрыс айтады, бұрыннан бері қарай неғылып жатыр. Өйткені бұл жерде ертең бізге әріптестерге де қатысты мәселелер бар. Өйткені 4 округтың түгелдей сайланған депутаты толығымен қалай қосылады, қалай болады, оның барлығы қазір қалғандары жартылай қосылып жатыр, 4 округтан түгел өтейін деп жатыр, соның барлығы енді қарастырылып жатыр, енді шешімін табады деген алдағы ойдамыз. Құрметті әріптестер, осы мәселе бойынша шешім жобасы қолдарыңызда бар. Шешім жобасын дауысқа қоям. Кім қолдайды? Түсірейік. Қарсы? Жоқ, қалыс жоқ, шешім қабылданды. Күн тәртібінің келесі мәселесін қарауға көшеміз. Тараз қаласының бірқатар құрамдас бөліктеріне атау беру және қайта атау туралы баяндама жасау үшін сөз қала әкімдігінің мәдениет және тілдер дамыту бөлімінің басшысы Тоқсанбаева Бақыт Тілегенқызына беріледі. Бүгінгі сессияға қатысушы әріптестеріміз, өздеріңізге бәріңізге мәлім, қазір әріптесіміз айтып өткен қаланың барлық статистикасын анықтамасын айтып, екіге бөліну туралы қаулының жобасын ұсынды. Сол қаулының жобасына сәйкес енді бөлінген екі ауданға атау беру бойынша жұмыстар жүргізілген. Өздеріңіздің естеріңізде қала әкімінің 23 жылғы 4 тамыздағы 43 өкімімен Тараз қаласындағы екі әкімшілік аумақтық бірлікке атау беру бойынша жұмыс тобын құру туралы қаламыздың қоғамдық ардагерлер кеңестері, зиялы қауым өкілдері, қоғам белсенділері, тарихшыларын барлығын қамти отырып, жұмыс тобын құрып, көп жұмыстар жүргізілген болатындығын. Осы жұмыстарды біз бүгінге дейін жүргізіп отырдық. 2023 жылдың 17 маусымында Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы ұлттық құрылтайдың әділетті Қазақстан адал азаматы атты отырысында берілген тапсырмалар бойынша қолданыстағы тарихи тұлғалар, жер су атаулары және дәстүрлі атаулар тізімі өзектендіру мақсатында ономастика комиссиясының жұмысы осы биылға дейін, жылдың соңына дейін тоқтатылған болатын, мораторий болған. Мораторий болғандықтан біз өзіміздің тарапымыздан жұмыстарды халыққа түсіндіру жұмыстарын ғана жүргізіп отырдық. Қазіргі уақытта
Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрінің әкімшілік аумақтық бірліктерге елді мекендердің құрамдас бөліктеріне атау беру, соларды қайта атау, сондай-ақ солардың атаулардың транскрипциясын нақтылау және өзгерту кезінде тиісті аумақ қаласының пікірін, халықтың пікірін, қағидаларын бекіту туралы бұйрығының талаптарына сәйкес Тараз қаласының 2 әкімшілік аумақтық бірлікке Әулие-Ата және Жібек жолы атауы ұсынылып отыр. Жаңа картада көргендей бірінші аумаққа, бірінші ауданға Әулие-Ата атауы, екінші ауданға Жібек жолы атауы. Осы екі ауданға берілетін атауды қолдауларыңызды сұранамыз. Сонымен қатар, былтыр мораторий кезінде жүргізілген өзіміздің тарапымыздан 3 көшеге атау беру туралы жұмыстар қосымша жүргізген болатын. Шалғай Қарасу алабындағы Қорқыт Ата көшесі деп жаңа көшеге атау беру және Жыл кооперация көшесіне Иман Жүсіп Құтпанұлы көшесі деп Фресна көшесіне Шәкен Язбеков атауын беру туралы ұсыныстар сіздердің де тараптарыңызға қолдау алған. Мораторий болғандықтан қазір осы 2 ауданның атауымен бірге осы 3 көшенің атауында сіздердің қолдауларыңызға ұсынып отырмыз. Қолдауларыңызды сұранамыз. Так, Бақыт Тілегенқызына сұрақтарыңыз бар ма? Құрметті әріптестер, құрметті жеңімпазшылар, мен өз тарапымнан айта кететін нәрсе, бұл мәселе біздің қоғамдық тыңдауға қаралды. Осы жерде депутаттар отыр, біздің жұмыс топ депутаттары тиянақты қаралып, барлық жерде ескертпелер, барлық нелер ұсынылды. Халық жаңа тыңдауларында да қолдау тапты бұл 2 атау. Бұл жерде барлық өкілдер болды, бұқаралық ақпараттар болды, қоғамдық емес ұйымдар болды, мемлекеттік емес ұйымдардың бәрі қатысты. Қолдауын тапты сол себептер. Мен де қолдауларыңызды сұраймын. Рахмет. Тағы айтам дейтінде сұрақ бар ма? Жоқ болса, рахмет Бақыт Тілегенқызы. Енді әріптестер жаңа Марат Сейітбекұлы айтқандай, бұл енді бұл 2 атауда біздің Тараз жұртшылығы үшін бөтен атау емес, екеуі де белгілі атау. Сондықтан да мына бүгінгі тарихи сәтте осы 2 қаланың 2 ауданның атауын белгілеу бізге бұйырған екен. Осы мәселе бойынша шешім жобасы қолдарыңызда бар. Дауысқа қоям. Кім қолдайды? Түсірейік. Қарсы жоқ, қалыс жоқ, шешім қабылданды. Рахмет барыңызға. Бақытжан айтарыңыз бар ма? Құрметті кеңеске қатысушылар, құрметті депутаттар, бүгін шынында да тарихи күн. Тараз қаласының да 2 ауданның құрылуы үлкен жауапты да маңызды шешім. Біріншіден осы үлкен жұмыстың қорытындысымен сіздерді құттықтағым келіп отыр. Бүгінгі шешімге дейін бұл алдын ала осы 22 жылдан бастап 23 жыл, биыл ағымдағы жыл, 2 жыл бойы қала аумағында ағымды осы қаланың бас жоспарын бекіту, қаланың аумағын кеңейту бойынша үлкен ауқымды жұмыстар жүргізілді. Бұл жұмыстарға өздеріңізді атсалыстыңыздар. Осы мүмкіншілікті пайдаланып сіздерге үлкен ризашылығымды білдіргім келіп отыр. Өте маңызды шешім. Қаланың тұрақты дамуын қамтамасыз ететін, қаланың болашағын айқындайтын, қаланың негізгі құжатын қабылдап отырмыз бүгін. Қалада 2 ауданның құрылуы қаланың басқаруының тиімділігін арттырады. Инфрақұрылымды жақсарту бойынша нақты шешімдер қабылданады. Ол туралы өздеріңіз де білесіздер. Бірінші күннен бастап айтып келе жатқан инфрақұрылымға келетін болса, қаланың аумағында 2 жаңа үлкен көпірлердің құрылысы. Міне бүгін біз құжатты қабылдап отырмыз, бірақ келесі жылы осы 1-2 айдан кейін ақпан-сәуір айларында осы көпірдің құрылысын бастауды жоспарлап отырмыз. Себебі өздеріңізден қолдау таптық. Осы 23 жылдан бастап осы үлкен 2 көпірдің жобалық сметалық құжаттамаларын дайындауға кірісіп кеткен болатынбыз. Бүгінгі таңда барлық жобалық сметалық құжаттамалар дайын, мемлекеттік сараптамадан өтті. Қазір мынау тұрғындардың жеке секторда үйлерді сатып алу мәселесін шешіп, бағалау жұмыстары жүріп жатыр. Осы ақпан-сәуір айларында жаңа айтқандай осы үлкен объектінің құрылысын бастаймыз. Бұның барлығы қаланың инфрақұрылымын жақсартуға бағытталған жұмыстар. Кәріз кешенін, тазалау кешенінің құрылысы. Одан кейін мынау қала тұрғындарына мынау жаңа өздеріңіз көтеріп отқан жер кезегінде тұрған азаматтарды жермен қамтамасыз ету.
тұрғын үй кезегінде тұрған 23 мыңнан астам қала тұрғындарын тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселелерін шешу үшін бүгінгі шешім үлкен маңызды шешім. Соған мүмкіндік береді. Өздеріңіз білесіздер, осы қаланың бас жоспарында қаланың шекарасын кеңейтудің арқасында біз қала аумағында жаңа 3 мөлтек ауданның құрылысын жоспарлап отырмыз. Оның екеуін қазір Асқаров көшесінің аяғында, одан кейін мынау Автобекет аумағында 2 жаңа мөлтек ауданның құрылысын бастап та кеттік. Асқаров көшесінің аяғында 16 үйдің құрылысы, Автобекет аумағында 22 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Сондықтан бұның барлығы осы қала аумағында, біріншіден қала тұрғындарының жағдайын жақсарту, қаланың экономикасын көтеру, одан кейін қаланың дамуына тұрақтылықты қамтамасыз ету үшін бағытталған іс-шаралар. Үлкен ризашылығымды білдіргім келіп отыр, қолдауларыңызды көріп отырсыз. Бірінші күннен бастап өздеріңізбен тығыз байланыс жұмыс жасап жатырмыз. Бұл жұмысымыздың барлығы мақсатымыз, бұл жерде бір ғана мақсат, қала тұрғындарының өмірінің сапасын арттыру. Жақсы, рахмет. Рахмет, Бақытжан Әмірбекұлы. Құрметті депутаттар, құрметті сессияға қатысушылар, кезектен 24 сессияның күн тәртібіне енгізілген мәселе түгелімен қаралды. Сессияның жүргізу тәртібі бойынша ескертулер бар ма? Жоқ болса, сессияның жұмысын жабық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Депутаттар мен аппарат қалса шақыр